Астана қаласы Зиялы Ұрпақ мектебінің оқушылары бүгін Міржақып Оян Қазақ фильміне толықтай келіп, осы фильмнің көрермені болды. Осы челленджді біз барша Қазақстан мектептерінің оқушыларына, мектептеріне, ұстаздарға баршамыз Оқушылар жолдаған бұл челленджді желі қолданушылары бірден іліп әкеткен. Қазір тарихи туынды кинотеатрларда аншлагпен көрсетіліп жатыр. Кеше Сарыарқаға бардық. Заллық толы болды. Көрермендер фильм соңында тоқтамай шапалақ соқты. Фильм керемет әсер қалдырды. Екінші ретте көруге дайынбыз. Кеше Өскеменде қосымша сеанс сұрап алды. Адам көп, ерте келмесең билет алып үлгермейсің. Бүгін сыныбымның 26 оқушысын алып барамын. Жыламай көру мүмкін емес. Неткен ірлік пен тұлғалық қасиет деп тәнті болдым. Бүгін оқушыларымды алып бардым. Сериалында көргем. Бірақ осы жолы оқушыларым көрсін деп бір ата-анамды ертіп барып тамашалап келдік. Алматыда 2 күн аншлаг болды. Соңына дейін жылап отырдық. Өз тарихыңды үлкен экраннан көрген мүлде басқаша әсер етеді екен. Мұнымен тоқтамау керек. Жалғасын және басқа экшн тарихи кинолар күтеміз. Ғаламтордан отандық кинолардың афишасын қарадық. Үлкен экранда көрсетіліп жатқан фильмдер арасында дәл осы Алаш арыстары жайлы туынды бірінші орында тұр. Рейтингі 9.8. Мақсатты аудиториямыздың бір парасы осы оқушылар мен студенттер, жастар болып отыр. Бұл бір көңіл көтеруге арналған, уақыт өткізуге арналған дүние емес. Ақыры мектеп оқушылары өткен ғасырдың басындағы біздің зұлмат зобалаң жылдарды оқып жатыр. Соны енді көзбен көріп, көңілмен түйіну үшін де осындай дүниелер керек. Қазақстан телерадио корпорациясының тапсырысымен түсірілген картина бірқатар өңірде кинопарк желісінен, сондай-ақ жекеменшік кинотеатрлардан көрсетіліп жатыр. Себебі көрермен тарапынан сұраныс жоғары. Тіпті әсерлі кинодан көзіне жас алғандар да аз емес. Фильм өте жақсы түсірілген не адамдарға, режиссерына, рөлде ойнағандарына бәріне Алла оларға тәупек берсін, денсаулықтары зор болсын. Осында жақсы арыстарымыздың фильмдерін шығара берсін. Фильмдің тәрбиелік маңызы өте зор. Осы фильмді көріп, біздің жастар халқын өзінің отанын сүйгі үйренеді. Бұл фильмді исі қазақ бауырлар бәрі көру керек деп ойлаймын. Өйткені бұл біздің тарих. Тарихын білмеген ел болмайды. Семьямызбен келдік, әке-шешем келді, екі досым. Бала шағам келдік. Барлығымыз әсерлі шын айтқанда бір жылап шықтық. Теледидардан көрген бір бөлек, мынау кинотеатрдан көрген өте бөлек, ерекше. Жылап отырып көрдік шын айтқанда. Ашаршылықтан адамдардың өліп атқан, қоңыз теріп жеп жатқан, бәрін керемет жақсы келтірген. Үйдегілерді киноға алып барайын деп билет қарап отырмын. Енді әдетте көпшілік жұмыс уақыты аяқталғаннан кейін барады ғой кинотеатрға. Сондықтан кешкі 9-дан 20 кеткендегі сеансқа қазір билет аламын. Мені қарап жатырмын. Таңғы уақыт болса да билеттің тең жартысы сатылып кеткен. Қой ертерек қамданбасам, үлгермей қалатын сыңайлымын.